Енді Түркияда 200-ге жуық үкіметтік емес ұйым белсенділері соңғы уақытта ел ішінде жиілеген лаңкестік оқиғаларды қатаң түрде айыптап, оларға қарсы батыл қадам жасауды үкіметтен талап етті. Сондай қоғамдық ұйымның мүшелері бірқатар қалалардың орталық көшелерінде отан үшін жан қиған жауынгерлерді еске алу шарасын өткізді. Естеріңізге сала кетейік, 6 қыркүйекте Түркияның шығысындағы Хаккари провинциясы Даглыджа қаласын ауданында Күрдістан жұмысшы партиясының содырлары жол бойында кетіп бара жатқан екі әскери көлікті жарып жіберген еді. Түрік қарулы күштері бұл лаңкестік оқиғадан 16 жауынгер қаза тауып, 6-ы ауыр жарақат алғандығын мәлімдеді. Ал ресми Анкара лаңкестік ұйымға қарсы кең ауқымды әскери операция бастады. Тақырыпты Түркиядағы меншікті тілшіміз Ержан Жүніш жалғастырсын. Түркияның шығыс өңірінде жағдай тұрақталар емес. Соңғы 5 айда бұл аймақта тәртіп сақшылары мен Күрдістан жұмысшы партиясының содырлары арасында қарулы қақтығыс күрт өсті. Тіпті бүгінде лаңкестік ұйым елдің шығысын өз бақылауына алу үшін қарулы күштердің жауынгерлеріне қарсы оқ ашып, әскери көліктерді жарып жіберуден де тайынбай тұр. 2 күн бұрын Даглыджа ауданында лаңкестердің қанды шабуылынан тағы да 16 жауынгер қаза болды. Бұл қайғылы оқиға қарапайым халықты бейжай қалдырмады. Бір қатар қалаларда 200-ге жуық үкіметтік емес ұйымның белсенділері бақилық болған жауынгерлерді еске алып, үкіметтен лаңкестердің көзін жою үшін дереу шара қолдануын талап етті. Сайыншым, Бурса, ұйыма, ватанына сайыншым! Ілк келген белгілері көре, алдын ала келген ақпарат бойынша Даглыджадағы лаңкестік шабуылдан 16 жауынгеріміз қайтыс болды. Ай мен күннің аманында өз сарбаздарымыздан айырылып отырмыз. Біз өз ұйымымыздың атынан қара жамылған отбасылардың қайғысына ортақтасып көңіл айтамыз және лаңкестік ұйымның қанды шабуылын қатаң түрде айыптаймыз. Түрік қарулы күштері Хаккари провинциясында болған лаңкестік оқиға бойынша кең ауқымды әскери операция бастады. Әзірге операцияға жұмылдырылған F-4 және F-16 ұшағы лаңкестердің 15 нысанасын жермен жексен еткендігі белгілі болды. 4 жылдық жұмыс сүреці ішінде 4 жылға созылған реттеу мерзімі барысында Күрдістан жұмысшы партиясы ұйымы қаруларын тастаудың орнында қайта керісінше соғысқа дайындық жүргізгенін көрінеді. Бұрын олар таудан түспейтін, ал қазір қала ішін кезіп, ел жұртты қорқытып, үркітіп жүр. Енді қарулы күштеріміз батыл қадам жасап, лаңкестердің көзін құртуы керек. Оларға қарсы тұру үшін халқымызды жұдырық боп жұмылуға шақырамын. Ал кеше кешкісін Түркия премьер-министрі Ахмет Давутоғлы Чанкая сарайында жиналыс ашып, елдің ішкі ахуалына қатысып бір топ журналистерге сұхбат берді. Үкімет жетекшісі ол таулар, ауылдар мен қалалар лаңкестерден түгел тазаланады деп халықты сабырлыққа шақырды. Ержан Жүніс және Седат Денли, 24 KZ, Түркия.